Қайырлы күн баршаңызға. Қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге ерекше дәмді болып шығатын, көрінісі де дәмі де өте әдемі болып шығатын палау жасаудағы өз құпияларымен және лайфхактарымен бөлісетін боламын. Сондықтан видеоның ең маңызды жерлерін өткізіп болмас үшін видеоны соңына дейін қараңыз. Бізге керек болады сәбіз, пияз, ет мен де қойдың еті, сіздерде жылқының немесе сиырдың еті болса да болады. Сосын ноқат керек болады. Ноқатты бір күн алдын жылы суға жібітіп қоясыздар. Қолданар алдында суын төгіп тастаймыз. Сосын осындай кішкене құйрық керек болады. Құйрықты осылай турап аламыз. Ең алдымен қысып тұрған қазанға құйрық майларды салып ертіп алатын боламыз. Міне осылай еріді. Енді құйрық майларды алып тастаймыз. Енді үстінен кішкене сұйық май, яғни пісте майынан құятын боламыз. Сол кезде тамағымызды құйрық май мен сұйық майға араластырып істейтін боламыз. Қызып тұрған майдың үстіне пиязды асықпай жақсылап қуырып аламыз. Қыздар, осы кезде сіздерге бір лайфхак: пиязды қандай түсте қуырасыздар, тамақтың түсі дәл солай болып шығады. Яғни пиязды аппақ қылып қуырсаңыздар, палаудың түсі де аппақ болып шығады. Егер осындай қып-қызыл етіп әдемілеп қуырсаңыздар, палаудың түсі де әдемі болып шығады. Сондықтан пиязды асықпай осылай қызартырып қуырып аламыз. Сосын үстінен осылай еттерді салып жақсылап араластырып қуырып аламыз. Егер еттеріңіз тұздалмаған болса, осы кезде тұзды салып жақсылап араластырып қуырып аламыз. Міне етті де жақсылап қуырып алдық. Енді үстінен алдын ала турап алған сәбізімізді, оның артынан алдын ала жібітілген ноқатты салып 4-5 минуттай қуырып аламыз. Міне сәбізді де жақсылап араластырып қуырып алдық. Енді үстінен 1 литр су құямыз. 1 литр суды құйып, қазанның крышкасын жауып, астына жоғары отқа қоямыз. Қазанымыз бір қайнап шыққаннан соң астына жай отқа қоямыз. Сосын етіміз піскенше қайнайды. Келесі палаудың күрішін дайындайтын боламыз. Менде лазер күріші. Негізі палауға мүмкіндігінше жақсы сапалы күрішті қолданғандарыңыз дұрыс. Осылай жуып алған күріштің үстіне қайнаған суды құйып, күрішті 10 минутқа қалдырамыз. Осы уақытта палаудың еті де пісіп қалды. Енді жаңа жібітіп алған күрішіміздің суын төгіп тастап, қазанға саламыз. Міне күрішті салдық. Салғаннан соң күрішті жан-жағына жақсылап жайып шығамыз. Міне осылай жайып шықтық. Енді қазанның астына жоғары отқа қойып, крышкасын жауып қоямыз. Яғни жақсылап палаудың суы тартылуы керек. Міне палаудың суы тартылды. Тартылғаннан соң осылай күрішті ортаға, жан-жағына осылай жиып шығамыз. Енді үстінен, күріштің үстінен 5-6 жерінен осылай тесіп шығамыз. Сол кезде күрішіміз біркелкі әдемі болып піседі. Бір жері аппақ, бір жері қызыл болмайды. Осылай істесеңіздер, палаудың барлық жері біркелкі әдемі болып пісіп шығады. Енді астына жай отқа қойып, 20-25 минуттай пісіріп аламыз. Міне палауымызда 20-25 минутта пісіп дайын болды. Өте керемет болып шықты. Міне көріп тұрғандарыңыздай түсі де қып-қызыл әдемі болып пісіп шықты. Міндетті түрде сізде осы әдіспен жасап көріңіз, өте дәмді болып шығады. Егер менің осы видео рецепт ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Және де алдағы уақытта түрлі пайдалы жақсы рецептермен бөлісетін боламын. Қош сау болыңыздар.